Әңгіменің авторы кейіпкер Таңшолпан. Менің есімім Таңшолпан. Жасым 30-да. Балалық шағымда бақытсыз болдым демеймін, шүкір. Десем де, кішкентай кезімде көп күндерім жылаумен өтіпті. Ес білгелі әкеміз ішіп келіп, анамызды сабай беретін. Бізде ғана ма десем, басқаларда да солай екен. Осы тақырыпқа келгенде зығырданым қайнайды. Анамыз мектепте мұғалім. Ал әкеміз электр дәнекерлеуші, яғни сварщик. Әкем анамнан алдын 2 рет үйленген. Бірінші әйелінен 1 қыз, екіншісінен 2 ұл. Сол ұлдардың үлкені біздің қолымызда өсті. Екінші ұлы өскен соң біздің үйге келіп тұратын. Анамды сол ұлына «Неге тамақ бермегенсің?» деп ұратын. Анамды жүктілігіне де қарамай таяқтай беретін. Әпкеме аяғы ауыр кезінде әкемнің соққысы анамның ішіне тиіп кеткен. Әпкемнің көкірегі сол үшін өспей қалған. Әпкемнен кейін менен кейін сіңілім дүниеге келді. «Неге ол тумайсың?» деп тиісетінді шығарды кейін. Әуле жағалап жүріп, анам мен әкем ұл тіледі. Сонда әкем 30 ұлға татитын 1 ұл тілепті. Тілеуі қабыл болып, ұл босанды анам. Сонда да үйде тыныштық болмады. Еш есімнен кетпеді. Әкем келе жатқаннан, «Құдай-ау, әкем анамды ұрмаса екен» деп тілеп отыратынбыз. Бір күні үйде нағашы әжем мен әкемнің туыстары келді қыдырып. Солардың көзінше де әкем өнерін көрсеткен. Банкаларды лақтырғанда анам қағып алатын. Үйде отырғандардың бәрін сыртқа қуып шығып, айнаны, басқа заттарды қиратқан. Қолы быт-шыт болып қанаса да тоқтамаған. Кейін уақыт өте сол қылығын әзіл етіп айтатын болды. Әкем ішіп алған кезде көршілеріміздің үйіне тығылып қалатынбыз. Әкемнің інісі бар еді. Сол үйге де жиі қашып баратынбыз. Ол кісінің 7 қызы бар. Ұлы жоқ болса да әйеліне қол көтермейтін. Тағы бір есімнен кетпейтіні әпкеммен, яғни анамның сіңлісімен ыстық су деп аталатын шипалы суға түсуге бардық. Бұл кезде анам сіңлісімен қоса таяқ жеген әбден. Сол кезде анам бізді қайын сіңлісінің үйіне апарған. Біз де үйреніп қалғанбыз. Киімдеріміз бен кітаптарымыз жинаулы дайын тұратын. Сол ағамыздың үйінде тығылып жаттық. Бір нәрсе тықыр ете қалса, кереуеттің астына кіріп кетіп, демімізді ішке тартып жататынбыз. Ал әкем ішпей жүргенде одан жақсы адам жоқ. Емін-еркін еркелеп жүреміз. Бірде олай, бірде бұлай күндеріміз өтіп жатты. Анамыз таңертең ауылдың арғы шетіндегі мектептегі жұмысына кетеді. Түскі үзіліске келіп, малын жайғастырып, тамағын дайындап, бізді мектепке жіберіп, өзі қайта жұмысына кетеді. Кешке артынып-тартынып азық түлігін көтеріп келеді. Осылайша күндеріміз өтіп жатты. Бірде жаздың күні кешке әкем келді, қақпаны шиқылдата жұлқып ашып. Біз масаханада жатқан едік. Балалар бөлек, анам өздері бөлек масаханада жататын. Әкем ауладағы ыдысқа қолын жуып, аузын шайып алды да масаханаға кіріп кетті. Мен жатырмын қорқып. Сол кездегі оның әр қимылы әлі де көз алдымда. Масаханаға кірді де анамды төмпештеп ұра бастады. Әрине, әкемді қатты жақсы көремін. Бірақ дәл осы көрініс әлі күнге дейін ойыма қайта-қайта орала береді. Анам, «Ұрмашы мені» деп әкеме жалынған күйі қашып, біздің масаханаға келіп тығылды. Бізде «Папа, ұрмашы» деп жалынып жүрміз. Көршілеріміз сонша дауысты естісе де келе қойған жоқ. Сол күні әкем анамды таң атқанға дейін ұра берді ғой. Жаным анам, қалай шыдап жүре берді екен? Кейде есінен танып қалатын. Біз «Өлмеші мама, өлмеші» деп айғайлап жылайтынбыз. Сонда да әкемізге қарсы шыға алмайтынбыз. Кішкентай болсам да, жасым 9-12 жас шамасында болар. Анамнан «Неге әкем сізді ұра береді?» деп сұрағам. Сөйтсем, көршіміздің әйелі анамның бұрынғы қайын сіңлісі екен. Соны білген әкем анамды ұруға себеп тапқан ғой. Алдын тұрмыста болғанын, бөпесі шетінеп кеткенін әкеме айтқанымен, кімге тұрмысқа шыққанын айтпапты. Анама, әкеме 3 әйел алуға мүмкін де, сізге 2 күйеуге тиюге болмай ма? Солай айтпайсыз ба?
дегенім есімде. Қызым, түсінетін адам түсінеді, деген еді. Қазір ойлаймын ғой, анамды ұрғызып қойып неге қорқып жаттық деп. Милиция неге шақырмадық? Анамды ұрып жатқанда араша түсіп, әкемнің қолын неге тістеп алмадым деп ойлаймын. Ез болғаным ба сонда? Балалығымыз осылай өтті. Көп жағдайлар жадымызда негатив болып қалып қойған. Әрбір әке бала көзінше анасына қол тигізбесе екен. Бойжеттік. Әпкем де, сіңілім де гүлдей құлпырып шыға келдік. Інім өте ақылды, намысшыл болып өсіп келе жатты. Өзінен үлкен балалармен төбелесіп жеңіп қоятын. Бір күні әкемнің екінші әйелінен туған кіші ағамыз келді үйге. Үйіміздің берекесі қаша бастады. Ол оқуға түскісі келеді, біз киім алғымыз келеді. Онсыз да мектеп формасын 2 жылда бір алатынбыз. Сол кіші ағамыз жұмысқа тұрды. Совхозға жұмысқа тұрдым деп өзі айтатын. Қандай жұмыс екенін білмейміз. Түнде үйге қонбай, таң атқанда келеді. Бірде диванның астындағы дипломатты ашып қалсам, ішінен шоколад, пепси, кола, майда шүйде заттар толып тұр. Ағам анама айтпауымды бұйырды. Сөйтсек ол басқа балалармен қосылып ұрлық жасап жүр екен. Не керек? Сонымен ескі үйімізді жөндеуден өткіземіз деген ақша ағамды түрмеден құтқарып алуға кетті. Әкем ағамды аямай сабады. Қолына түскен затпен ұрып жатыр ағамды. Біз жүрміз шырылдап. Анам әкемді ұстап тұрып, ағама қашып кет десе, ол тұр безірейіп. Бұл кезде үлкен ағам қалада еді. Күндер өте, екінші әйелінен туған 2 ағамыз қосылып алып, өздерінше жоспар құрып бізді бөлектей бастады. Ағам әкемді ертіп, шешесін бұрынғы тұрып жатқан күйеуінен ажыратып алып, сол қалаға пәтерге отырғызып қойыпты. Әкемді тартып алдыңдар, деп ол бізден кек алмақшы екен. 2 ағам, әкем үшеуі сол жақтан жұмыс тапты. Әкем мен шешелерін қайта қоспақшы болыпты. Ол кезде мен 11-ші сыныпты бітіретін кезім еді. Әпкем Түркістандағы спытуға тігіншілікке оқып жатқан кезі. Бірде әкем анамды тағы ұруды бастады. Мен кетемін, немесе сен кет, деп қоймады. Қолындағы күрегімен өлтіремін, деп анамды қуып жүр өзі. Анам да қайтпайды. Білгеніңді істе, мен кетпеймін, деп қашып жүр. Бір кезде әкем үйден мылтықты алып шығып анама кезенді. Анам да өлтірсең өлтір, өлтірсең өлігім шығады деп айғайлады. Әпкем де қатты ашуланып әкеме, сенің айуан қатының өліп қалсын, деп шыңғырған. Әкем артына жалт қарап, әпкеме тас лақтырды. Содан 3 қыз көршінің үйіне қаштық. Әпкем жылап жүр. Бір сайқал үшін маған тас атты деп. Әкем қанша ішіп алса да, қыздарына қол көтермейтін. Осы жолы тас лақтырды. Ол тасы тиген жоқ. Сонда да әпкемнің әлі күнге есінен кетпейді. Білмеймін ғой, әкем анамды ұруға әйтеуір себеп тауып алатын сияқты. Ол бұрынғы әйелімен қайта некелесіп алыпты. Сол үшін анамның үйден кеткенін қалаған болар. ыбыдыға дайындалып жүргендіктен ойымды бөлмеу үшін маған ешкім айтпаған бұл жағдайды. Мен өзім анау-мынауға мән бермейтін еркек шоралау болып өстім. Олдармен ойнап, 6-шы сыныпқа дейін күреске қатысып, жарыстардан орын алып қайтатынмын. Дипломдарымды жинап қойған едім. Жоғарғы оқу орнына түсуге керек болады деп. Сонымен 11-ші сыныпты бітірген соң Шымкенттегі оқу орнына түсемін деп қырсығып отырып алдым. Әкем мені Шымкентке апарып бейнелеуге түсірді. Өзім программист болуды қалап едім. 1-ші семестрден соң ауыстырамын деген әкемнің сөзіне мен қуандым. Шымкентке мені көрші әпкем апарып әкелетін болған. Бірге барып едік. Оқудың тірлігін бітірген соң Түркістанға күн бата келдік. Қарнымыз аш. Әкеміздің бір жақсы қасиеті тамаққа жақсы көңіл бөледі. Үйден ет үзілмейтін. Аш жүрмеңдер, аш адам әлсіз болады, деп азық-түліктен ақша аямайтын. Сөйткен әкемізді кәуап әперетін шығар деп ойладық. Бірақ өйткен жоқ. Бір үйге апарды. Ол үйде 2 ағам, інім жүр. Көрші әпкем екеуміз отырмыз дастархан басында. Дастархандағы нарының түрі онша ұнамаса да, сорпасын 2 ұрттадым. Өз анам әдемілеп баптап беретін. Бір кезде әкемнің қасына бейтаныс әйел келіп отырды. Ол отыра бергенде,
Әкем аяғын оның жамбасына тоса қойды. Үйде анама солай жасайтын. Ал содан мен тамақты кері итеріп ініме сыртқа шығып келейікші деп орнымнан тұрып кеттім. Інім ізімнен ерді. Сол екен ғой, екі ағамның анасы. Далада отырып әбден жыладым. Көзімнен жас тоқтамады. Інімді де ұрсып алдым. Үйге қайта кірмедік. Әкем шыққан соң үйге келгенше мені боқтап келді. Қыстырып жатқан мен жоқ. Көрші әпке түсінбеді. Мен де ештеңе айтпадым. Көз келгенде оқуға аттандым. Университетке барар жолда көлік жуу бекеті бар еді. Мен ары-бері өткен сайын сол жердегі жігіттер шу ете қалатын. Жігіттердің арасынан ұзын бойлы, сүйкімділеу біреуі ізімнен пәтеріме дейін еріп барды. Күнде қайталанатын. Сәйкестік болар деп ойладым. Сөйтсем, әдейі мені бақылап жүреді екен. Бір реті келгенде танысып, сөйлесіп көңіл жарастырдық. 3 айдай қол ұстасып жүрдік. Ол маған үйленетін болып, бауырларымен таныстырды. Сол арада анам ауырып, ауруханаға түсіп қалды. Ота жасайтын болыпты. Мен оқуымды тастап, ауылға тартып отырдым. Анамның қасында болғым келді. Әлгі жігіт алғашқы махаббатым болып, қол бұлғап қала берді. Ал ауылыма келгенде кездейсоқ басқа жігітпен таныстым. Үйге телефон орнатып едік. Телефон соғып, сіңілімді сұрайды қайта-қайта. Сіңілім енді 10-шы сыныпты оқып жүрген кезі. Оның жігітпен сөйлескенін қаламай, сіңілім жоқ деп тұтқаны қойып қоямын. Ол да қайта-қайта телефон соға берді. Сөйтіп жүріп, екеуміз танысып алдық. Кездестік. Әпкем екеумізді достарымен қыдыртты. Түнгі 12-де үйге келгенде анам аяусыз ұрып еді. Сол жігітті құрбыммен де таныстырып едім күндері де. Ойымда ештеңе жоқ. Бірақ уақыт өте жігітім құрбыммен де кездесіп жүргенін айналадағылардан ести бастадым. Мен бұл жігітпен байланысты үздім. Мүлдем сөйлеспей, хабарламаларына жауап бермей жүрдім. Ол кешірім сұрап, қайта-қайта хабарласуын тоқтатпады. Ақымақ басым-ай, жасым 18-де болатын. Не білемін, жылы сөйлесе еріп кете бердім бе, білмеймін. Валентин күніне мені дәмханаға апаратын болды. Өкпелеп жүрсем де, не үшін келіскенімді өзім түсінбеймін. Жүрегім сезді ме білмеймін. Кездесуге көкірегіме дейін жауып тұратын джинси шалбарымды кидім. Жоғарғы жағы алынбалы-салынбалы еді. Оқуда жүргенімде пелмен түйетін қыздарға пиязын аршысып беріп тапқан ақшаға алған едім. Сол шалбарымды шешілмейтіндей етіп қымтап киіп алдым ғой. Дәмханаға ол достарымен келіпті. Ішкілігішті олар. Мен отырмын жақтырмай. Дәмханадан шыққан соң жігітім, бір нәрсе айтамын, деп мені шетке сүйрей бастады. Мен оның достарына, үйге апарып тастаңдар деймін. Достары, тиіспесейші, деп қойып бейғам тұра берді. Сонымен не керек, жігітім менің аузымды басқан күйі қараңғыға сүйреп жерге атып ұрды. Бүкіл киімдерімді шешіп тастап, таң атқанша ермей кетті. Қыстың боранды күні қара суықта әппақ арымды таптады. Әлім келмеді оған. Бар даусымен шыңғырып, көмекке шақырамын. Бірақ барлығы тас керең болып қалған сияқты. Көмекке ешкім келмеді. Таң атқанша көз жасым төгіліп жатты. Ертеңіне жігітімнің үйіне барып, бар жағдайды айтамын деп ойладым да, жарты жолдан қайттым. Үйге келіп алып, тек жылай беремін. Бұл жағдайды үйдегілерге білдірмедім. Ал 2 күннен кейін кешке сиыр айдап келе жатқанымда, жігіт сымағым жолдан күтіп алып, тағы ойын жүзеге асырды. Бұл жігітпен мүлдем байланысты үзгім-ақ келіп еді. Әттең. Арадан бірнеше күн өткенде әпкем тұрмысқа шықты. Араға ай салып, 2 ағам келін түсірді. Әкем мен анам 1.200.000 теңге кредит алып той жасады. Ол уақытта бұл ақшаның құны бар еді. 2 ағамның анасы тойға келіп сөз сөйледі емес пе? Өзіңнен тумай ұл болмас, сатып алмай құл болмас, деп тұр ғой. Отырғандар шулап қоя берді. Анам да қарап қалмады. Микрофонды жұлып алып, бала тапқандық емес, баққандығы, деп еді. Құдалардың өздері орындарынан тұрып, қол шапалақтаған. Бірін айтып, бірін қойып кеттім-ау деймін. Есте қалар, елеулі сәттер болған соң жазып жатқаным ғой. Сонымен үлкен ағам келіншегімен үйде қалды. Әпкеме берген қалың малдың ақшасын осы жеңгеме қалың мал етіп бердік. Ал өз әпкеме
жарты жылға дейін артынан киім апара алмадық. Өкінішке орай, үлкен ағам мен жеңгем балалы болса да, отбасылық өмірлері өте қысқа болды. Ажырасып кетті. Ешкім аспаннан дәл осы күйінде салбырап түсе салған жоқ. Ойдым құрдымы бар өткен жолымыз бар бәріміздің де. Бәріміз де пендеміз, адасамыз, жол табамыз, құлаймыз, тұрамыз, азап шекеміз, азап шектіреміз. Өмір ғой, ертең не болатынын біз білмейміз. Асылық етпейік, артық кетпейік. Соңы. Жазба авторы Бибі Мерген.